велосипед спорт қана емес, бұл қозғалыс құралы. Сондықтан велосипедке отырмас бұрын ең бірінші жол көлік ережесін білу шарт. Армысыздар, бұл Салауат Салты бағдарламасы, біз бүгін велоспортта саяхат жасаймыз. Велоспорт әлемде кең тараған сайыс түрінің бірі. Қазір оның ауқымы кеңейіп, қоғамда әлеуметтің бір бөлшегін айналды. Яғни велосипед тек сайыс құрал емес, ол көлік ретінде де қолданысқа енді. Қоршаған ортаға мән беретін мемлекеттер велосипедке арналған арнайы жолақтар салып, екі дөңгелекті көлікті дамытуға ден қойды. Велоспорт салауатты өмір салтын сергеткен жандар үшін үлкен рөл атқарады. Бүгінде велосипед тебу бұқаралық сипат алды. Құрметті көрермен, бүгінгі тақырымыз велоспорт болғаннан кейін біз осы саланың кәсіби маманы, велоспорттан балалар жаттықтырушысы Шахназар Мамытовпен әңгімелесетін боламыз. Шахназар, қайырлы күн. Енді велоспорт қазір енді ауқымы кеңейді ғой. Ол көлік құралы да, ол спорт деген секілді. Осы велоспорт жайлы тоқтала кетсек, бұның қандай ерекшелігі бар, денсаулыққа пайдасы жөнінде? Велосипед барлық бұлшықет топтарын дамытады. Негізі салмағында, ростында айырмашылығы жоқ. Әрбір спортсмен өз-өзін табады. Негізгі велоспортта үш тобына бар. Ол шоссе, трек, байк деген. Жалпы велоспортқа қанша жастан бастап келген дұрыс? Негізгі 10-11-де келуге болады. Сосын бұл велоспорт тек кәсіби түрде емес пе? Әуесқойларды айналысуға болады ғой. Велоспорттың әліппесін тоқтаңыз. Бірінші келген бала бірден велоспортқа отырмайды ғой. Қалай үйретесіз керек? Техникалық жағынан мына вот мы стадионда жол ережесін үйренеміз. Содан кейін бас бапкеріне барады. Олар уже не таз жолына шығып, ерекше жаттығу жасайды. Командамен, өзіндерімен сондай жаттығу жасайды. Велосипед тебудің адам ағзасына пайдасы жайлы көп айтылады. Мысалы, денедегі барлық бұлшықет дамиды, қан айналымы жақсарады. Әсіресе, артық салмақтан арыла алмай жүрген жандарға велосипед мінген абзал дейді дәрігерлер. Велоспорт жүгіруден қарағанда артық салмағы бар адамдарға өте дұрыс болып табылады. Неге десеңіз, буындарға ондай қатты күш түспейді. Себебі адам отырған кезде салмағының көбісі орындыққа кетеді. Сол себептен буындар ондай қатты күшті сезбейді. Соның салдарынан буындардың желінуі, артроз деген ауруымыз бар, сол артроз болмайды. Яғни, семіздіктен құтыла алмай жүрген адамдарға велосипед тепкеннің пайдасы өте зор болып тұр ғой. Иә, дәл солай. Себебі артық салмағы бар адамдарда, денесі шынықпаған адамдарға бірден жүгіріп кету, ол пайдасынан гөрі зияны көбірек болып табылады. Неге десеңіз, әр жүгірген сайын әр қадам басқаны, ол буындарға өте көп күш келеді. Буындар травматизация алады. Буындар әр басқан қадамы артық салмақпен денесі шынықпаған адамға, ол әр басқан қадамы ол травма ретінде сәйкес келеді. Сол себепті шынықпаған адамдарға жүгіруді мен кеңес бере алмаймын. Велоспорт туралы айтыңызшы, көрсете аласыз ба? Қалай тебу керек, әліппесі неден бастаймыз? Әліппесі болғанда әуесқой адамдарға отырған кезде аяқтың педалі дейміз, қалай ойлаймыз оны? Орындықтың биіктігі ұстағыштан қарағанда 10 сантиметр төмен болу керек. Аяқтың дейміз, беліміз тік, қолымыз тік болу керек. Осылай, дәл осылай тұрды. Өзімізге сәйкес келетін ауырлық дәрежесін таңдаймыз да, сондай салмақпен ғана жұмыс істейміз. Велоспорт туризм саласының да бір бөлшегін айналды. Көпшілік велосипед тебуді серуен деп қабылдайды. Әрі дене шынықтыруда тамаша жаттығу құралы. Алайда екі аяқты көлікті тізгіндеудің де өзіндік қыр-сырлары бар. Бірінші велосипедке мінген адам
Қандай жазық жерде тепкен дұрыс? Біркелкі түзу жазық жерде тепкен дұрыс. Неге десеңіз, ауырлық күші өзгермеу керек. Бірден төмен түсеңіз, велосипед тебу жеңіл болады. Бірден жоға көтерілсеңіз, велосипед тебу қиын болады. Ол деген тепе-теңдік жоғалтып алу, құлап қалу қаупі жоғары, одан бөлек буындарға бірдей емес күш түседі. Төмен түсеңіз, әлсіз күш жоға көтерілсеңіз, бірден көп түседі. Сол себептен жазық неде тепкені дұрыс. Өйткені біздің бұлшықеттеріміз, әуесқой адамдардың бұлшықеттері, сіңірлері ондай күшке дайын емес. Сол себептен жазық жерде тепкені дұрыс болар. Велосипед осы тұрақты шұғылдануды бастаған адам күніне қанша уақытын арнаған дұрыс? Көп шегі бар шығар, белгілі бір. Шегі болғанда қандай мақсатпен тиеп отырмын? Арықтау мақсатын болатын болса, велосипедті 1,5 сағаттан көп тебу қажет жоқ. Ал егер өзің денсаулығын тұрақты ұстап тұру үшін ғана уақыты жоқ болса, жарты сағат жеткілікті болады күніне. Қазір велосипедтің түрі көп. Әрине, кәсіби мен әуесқойларға арналған көлік құралының техникалық айырмашылығы бар. Көпшілік тебетін көліктің салмағы 20 келі болса, спортшылар мінетін велосипед небәрі 7 келі болады. Яғни, олар жылдамдыққа арналған. Велосипедпен дене шынықтыруды бастаған адам өз шамасын білгені жөн. Яғни, жаттығуды қысқа қашықтықтан бастау керек. Себебі, шектен тыс ұзақ жол жүрекке салмақ түсіреді. Аяқ бұлшықеттері ауырып, жарақат алып қалуың мүмкін. Әрі келесі күні қайтадан велосипедке міну қиындай түседі. Жарақаттар көбінесе құлау салдарынан болады. Сол себептен алдымен осындай велотренажерларда айналысқан дұрыс болады. Адам денесі шынтыққаннан кейін, бұлшықеттері қалыпқа келгеннен кейін, денесі үйренгеннен кейін, артық салмағын түсіргеннен кейін, тастағаннан кейін, ол уже ашық далаға шығып, андай кәдімгі велосипед тепкен дұрыс. Ал шынықпаған ағзаға бірден далаға шығып велосипед теуіп кету, ол дұрыс емес. Ол қауіп, құлап қалу қауіпі өте жоғары болып табылады. Қай дене мүшесі көбірек жарақат алуы мүмкін дене велосипедтен? Аяқ па, омыртқа? Бұл жерде көбінесе бас зақымдары көбірек болады. Бас және қол. Себебі құлаған кезде адам қолын тіреп, тіре білгенмесе басымен соғылады, соғыс салдарынан бас және қол жарақаттар көбірек болады. Сол үшін мүмкіндігінше адам шынтықпаған болса, осындай жабық жерлерде велотренажермен бастаған абзал. Сыртта жүргенде каскасын киіп жүру керек. Жарты жыл осында шынтыққаннан кейін, өзі сезетін күші пайда болғаннан кейін, сонда да қауіпсіздік заттарын киген қолданған дұрыс. Каска болады, адам білектерді қорғайтын құрал мүшелерді қолдансақ болады. Қазір елімізде велосипед тебу мәдениеті қалыптасып келеді. Елордада 70 шақырымдық веложол бар. 2022 жылға қарай оның ұзындығын 121 шақырымға жеткізу жоспарда тұр. Екі аяқты көлік құралының экологиялық тиімділігінен бөлек әлеуметтік маңызы зор. Оны жастар арасында насихаттап, бұқаралық мақсатта дамыту арқылы ұлт саулығын жақсартуға болады. Мен велоспортқа 12 жасында келдім. Велоспорт секциясын интернетте көріп, велоспорт ол өте күшті, әдемі спорт. Маған бәрі қызық болды, мен осы спортпен айналысқым келді. Міне уже қатысып жатқаныма 4 жыл болып жатыр. Қазір тек спортпен ғана емес, сонымен көлік құралы болып та табылады. Біз тренировкаға өзіміз велосипед айдап келеміз, айдап кетеміз. Біріншіден ол аяқ үлкен болып жатыр. Сосын екіншіден терінің астында майым бар, сол кетеді. Сол бәрі жақсы болып жатыр да. Аптасына 4-те жүреміз. Бір жексенбі күні 70 километрдей болады. Сондай күндері жексенбі, сәрсенбі 20 болады. Ол қанша? 40 километрдей жүреміз ғой. Велосипед аз қозғалатын адамдар үшін тамаша жаттығу түрі. Ол жүрек пен аяқтың бұлшықеттерін шынықтырады. Күйзелісте жүрген жандар велосипедпен серуен құрып, жаман ойлардан арылады. Себебі қозғалыс кезінде адамдар тепе-теңдікті сақтап, бір қалыпты жүруге тырысады. Өкпеге жағымды әсері бар. Әрі қимыл қозғалысы қиын адамдарға жақсы ем болады дейді мамандар. Ең бастысы, велосипедпен серуен көңіл-күйіңізді көтеріп, күні бойы сергек жүруіңізге әсер етеді.